Армысыз кумбатты телекөрермен, Маңғыстау телеарнасының тікелей эфирінде әдеттегідей түскі тақырып, берекелі бейсенбі. Бүгін біз тақырыбымызды Қуыршақ театрының балаға берер деп алып отырмыз. Кумбатты телекөрермен, тікелей эфирде қызмет етеміз. 60-51-51 байланыс нөмірі тікелей эфирде, сондай-ақ WhatsApp желісі онлайн жүйесінде екенін қаперіңізге береміз. Иә, балаңызды Қуыршақ театрына жиі апарасыз ба? Бүгінгі таңда ғаламтор, гаджеттен басын көтере алмай жатқан бүлдіршіндерімізді осындай бір театрға мәдениетке тәрбиелеу үшін Қуыршақ театрының берері балаға қандай, осы турасында біз мамандармен әңгіме өрбітетін боламыз. Ендеше арнамызға, студиямызға келген қонақтармен таныс болыңыздар. Бану Түстікбекова мәдениет саласының үздігі, үздік әйел адам сыйлығының иегері, актриса. Сондай-ақ Еңлік Гүл сыйлығының лауреаты, үздік ер адам сыйлығының 6 мәрте иегері Ержан Бейғашев келіп отыр. Студиямызға қош келдіңіздер. Жаңа жыл мерекесі құтты болсын. Енді мінекей биыл 39 жыл толды деп айтып жатырсыздар. 6 қаңтар құтты болсын. Келесі жыл 40 жыл мерейтой деп тойлайсыздар. Бүгінгі таңда Қуыршақ театрының даму барысы өлкемізде қалай болып жатыр? Өзіңізден, Бану ханым, сұхбатты бастасақ. Рахмет, сіздерді келіп жеткен жаңа жылдарыңызбен құттықтаймыз. Енді бұл жыл бәрімізге жақсылық әкелсін дейміз, тек бізге емес, осы біздің Маңғыстау халқына жақсылығымен келсін, жаңалығымен келсін дейміз. Біздің енді Қуыршақ театрына жаңалығы, ол мына қазір енді президентіміз айтып жатыр ғой, абайтану басталып жатыр бүткіл Қазақстан бойынша. Сол жайлы сонан кейін мына соғыстың 75 жылдығы бар, соған байланысты көптеген жаңалықтар болады біздің театрда да. Балаларға көрсететін қойылымдарымыз да жеткілікті осы биылғы жоспар бойынша. Сондықтан бүткіл біздің Маңғыстаудың кішкентай балаларын, олардың ішінде ата аналарын біз биыл енді біздің театрдан қалмай келулерін келуге шақырамыз. Өйткені өздеріңіз білесіз, қазір енді өзіңіз айтып өткендей жаңағы гаджеттерден балалар бас көтере алмайды деп, бірақ құдайға шүкір қазір енді мына Ержан біледі, біздің театрға әрбір сенбі сайын ата аналар келет, балаларын алып келет. Өйткені жаңа кеше жаңа жылда келгеннің өзінде де ойбай мына Қуыршақ театры бар екен, кейбір әлі білмеген ата аналар, жас ата аналар көбіне келіп айтып жатыр, Қуыршақ керемет, тамаша екен мына жерде деп та алғыстарын жаудырып айтып келіп келеміз келеміз деп келіп кетіп жатыр. Енді жаңағы біз қазақша орысша, мысалы сенбі күндері 11-де қазақша орысша берсек, 12-де қазақша береміз спектакльді. Сондықтан анау шет ауылдардан келеді кейде, мысалы біздің мына көрші тұрғанда станция Маңғышлақтан, жаңа Ақшұқырдан, мысалы біздің жаңағы айналамыздағы автодромнан адамдар балаларын алып келеді театрға сенбі күні, енді әке шешесі қол бос кезінде де. Сондықтан биылғы жаңалығымыз да көп, осы балаларға көрсететін жаңағы жас режиссеріміздің қойған спектаклі бар, балаларға жаңадан қойылған сол Қасқыр қалай әке болды, иә, Қасқыр қалай әке болды деген. Сондықтан ертегі желісі бойынша ғой енді, сондықтан сондай жаңа спектакльдеріміз бар, келіп көрсе болады. Бәрекелді. Балалық шаққа саяхат жасайды ғой көбінесе, ата аналарымен бірге келіп барлығы бірге. Жалпы бүгінгі таңда баланың Қуыршақ театрына қызығушылығына оң баға бересіздер біздің өлкеміздегі балаларды? Әрине, өйткені біздің театр көбіне жаңағы енді біз мектептерге барамыз, балабақшаларға барамыз, ауыл ауылды аралаймыз тынбай театрдың жұмысы бойынша. Сондықтан бала әйтеуір оның әке шешесі әкелмесе де бала өзі біз барған жерде көреді театрда, Қуыршақ театрын. Сондықтан ауыздар ашылып көздері жұмылып қарайды. Сондықтан енді біз еңбегіміздің босқа кетпейді деп ойлаймыз. Айтпақшы, көшеде танып жатады, мысалы мына Ержандарды танып жатады. Айдана жаңағы қызымыз кеше Ақшақарды ойнаған жаңағы Жәмбиіміздің барлығын жолда танып, Ақшақарсың сен, мысалы Ержанға жаңағы алдар көшесің деп сеніп қарап соны таниды. Бұл дегені ендеше актерлардың, біздің актерларымыздың сол балаларға өздерінің рөлдерін жеткізіп өздерін көрсете білу деген сөз да, еңбегінің ақталғандығы деп ойлаймын. Сендіре білді балаларды. Бәрекелді. Енді біздің Маңғыстау облысы бала туу көрсеткіші бойынша алдын қатарында. Біздің осы бір ғана театрымыз маңғыстаулықтарды қуантып, балаларды қойылымдарын көрсетіп үлгеріп жатыр ма? Қалай ойлайсыздар өздеріңіз? Жалпы даму барысына келіп тоқтасаңыз, Ержан мырза, бұрынғымен салыстырған кезде қойылымдарыңыз, енді кеше ғана жаңа жыл өтті, ханым айтып жатыр,
сонча бала келген кезде таң қалдық, неке, кейде арасында білмей жатқандар да болып жатыр деп. Қанша күнді жұмыс жасадыңыздар, бұл жалпы апта сайын қазір демалысқа шықтыңыздар ғой енді? Не, демалысымызды алып жатырмыз. Қанша күнде жұмыс жасады ғой? 20-сынан бастап жұмыс жасалды. Жаңа жыл бастап, бастап жаңа жыл басталып кетті ғой бізде. Театрда енді көрермендердің сұрауы бойынша жақсы қызмет жасадық. Орын саны бойынша жеткілікті болды, иә, барлығы. Әрине, әрине. Қамтамасыз ете алады ғой. Әрине, өйткені біз енді тек жаңағы Маңғыстауды, Ақтауды ғана емес, біз енді жаңағы опорныйға дейін барып келдік. Иә. Сұраныс бойынша Бейнеуге барып келдік, мысалы жаңа жылдарда. Сұраныс бойынша, өйткені ол жерлерде қуыршақ театры жоқ. Балалар көбі жаңағы ештеңке көрмейтін болғандықтан біздің театр сондай жаңағы шығып өнерлерін көрсетеді, иә, мысалы жаңа жылда біз кеше сол Опорный, Бейнеу сияқты жерлерге барып балаларды қуантып қайттық. Жаңа жыл қойылымдарымен қуантып қайтты балаларды. Жақсы, өте керемет. Енді жаңа ғана айтып жатырсыздар, бүгінгі таңдай балаларды ештеңемен таңғалдыру мүмкін емес. Қуыршақ театрына қызығушылығы шыны керек, біздің енді жаңа ата-аналар жас болған кезде білмей жатқандар да бар деп жатыр қуыршақ театрын. Уақытында мен өзім де қуыршақ театрына, білмеймін, мені де апармапты да. Қазір енді аниматорлар көп қазір. Тойларда болып жүрсін, қазір туған күнде не бар, экономиканың дамыған заманы, кәсіпкерлердің де дамыған заманда аниматорлардан көз ашпай қалған балаларды сіздердің қуыршақ театрымен шатастырып алып жатқан жағдайлар да бар екен. Ондай да көп кездеседі. Осындайларда сіздердің алатын орындарыңыз, маңыздарыңыз қандай? Енді қазір айтсам, енді екінің бірі актер болып кетті ғой, таңғалмайтын болдық. Барлығы әртүр, шеттерінен актер өтір, білмеймін. Кейбірімізді өзіміз ойлап қаламыз, 4 жыл біз не үшін оқыдық, не үшін диплом алдық деп қоямыз. Сіздің айтуыңыз бойынша жаңағы тойларды көп кездестіріп жатамыз. Келіп жаңағындай, біз қуыршақ театрынан келіп жатырмыз, осындай программаларымыз бар деп айтып жататындар көп екен. Атымызды жамылып, енді оны айтар болсам, енді көзі ашық жаңағы өнерді түсінетін тойға шақырып жатқан тойдың иелері ол жаңағы шынайы актерлар мен былай жүрген актерларды айырып біледі. Көп мысалы қынжылтатын жағдай, көбі соны қазір айырып білмейді да. Келді ма, болды қуыршақ театр ма, болды қуыршақ театр келді екен, сосын жаңағы той болсын, басқа іс шараларға келіп ойнап, қалай болса солай ойнап кетеді. Мен осыны шындығын айтайын, енді оларға осыны ойнап кетеді да. Содан кейін келеді да, не болды ол, қуыршақ театрының актерлары ғой, келіп кеткен, жаңа ойнап кеткен, жаңа ой дұрыс болмады, анау сонымен адамның жаңағы көзқарасы өзгеріп бастайды да. Мен енді сол көп нәрсе жалпы қазіргі таңда көп қынжылтатыны рас. Жаңа Бану апайымыз айтпақшы, жаңағы қуыршақ театрын білгіміз келеді, балаларымызды алып келеміз десе, әрқашанда біздің театрдың есігі ашық. Театрмен келіп таныссын, ата-аналар да келсін, балалармен бірге келсін. Театрда қалай жұмыс жасап жатыр, актерлар қалай жұмыс жасап жатыр, жоғары жағымыздағы ана художественный цехта жатырмыз, олар қалай жұмыс жасап жатыр. Бір күндік күн бөліп, иә, мастер класс алып кетсе болады сол қуыршақ театрына. Өз көздерімен келіп, ал анау жан жақтан келген, біз қуыршақ театрымыз дегенге әрқайсысына сене берудің қажеті жоқ. Өзіміз теледидардан айтып қоямын. Енді тақырып қуыршақ театрының балаға берер деп алдық қой. Қуыршақ театрын алып білген баланың санасында немесе өзінің тілдің дамуына бір өзіндік үлесі бар шығар. Осы турасында ата-аналарға кеңес ретінде театрыңызды бір жарнамалап жіберсеңіз, алып келіңіздер мәдениетке тәрбиелеуге, мысалы балалардың берері не қуыршақ театр? Біздің репертуарда неше түрлі қойылымдар бар, мысалы қарап отырсаңыз. Көбінесе жаңағы тәрбиеге, жаңағы мәдениетке үйрететін, достыққа үйрететін жақсы жақсы репертуарларымыз бар. Біздің мына инстаграм парақшасында өзіміздің театрдың сайты бар, сол жерден кіріп ата-аналар таныса болады біздің репертуарларымызбен. Театрымызда болып жатқан жалпы кейінгі кездегі репертуарларымызбен таныса болады. Негізі енді былай қарағанда жаңағы сіз балаға берер не деп отырсыз ғой? Иә, балаға берері көп қуыршақ театрының. Өйткені біздің қуыршақ театры болашақ, мысалы, драманың, театрының көрерменін дайындайды. Мәдениетті адам дайындайды негізі қуыршақ театры. Сондықтан бізге келіп көрген спектакльдері, қойылымдары, мысалы, бізде көбіне қазақ спектакльдер. Баяғыда орыс драматургтерінің спектакльдері қойылатын. Сонда, мысалы, ауыл-ауылға барған кезде ауылдағы адамдар, ауылдың қарапайым адамдары бізге керек жоқ деп айтатын. Бізге қазақша кел деп айтады. Енді кейінгі бір 10 жылдықта біз тек қазақша қоятын болдық.
қазақша сиқырлы сандық, Алдар көшенің оқиғасы, мысалы, Насириддиннің жаңағы басынан өткен Насириддиннің нелерін, мысалы, Айжан әженің екі бөлігі шықты, мысалы, өрнектер, сондай жаңағы ертегілерге, қазақи ертегілерді қазір бала тыңдамайды ғой. Мысалы, айтқан кезде де, сол ертегілерді біз балаларға біздің театрлардың қуыршақтары арқылы, қойылымдар арқылы, актерлардың ойнауы арқылы соны балаларға жеткіземіз. Ендеше біздің театр балаларға қазақи жаңағы фольклорды жеткізеді деген сөз. Ендеше баланың көзін біз солай ашамыз театрда. Сол арқылы жеткізіп. Өйткені көп жерде, мысалы, қазір ата-аналар ертегіде оқып бермейді. Әжелерді оқып бермейді балаларына ертегіні. Қолына жаңағы телефон бейді ұстата салады, тек ана баласын, әкешен миын ашытпаса болыпты, сол отырған кезде. Немесе балапандарына соң қосып береміз, телеарнадан? Иә, балапанды қосып берсе жақсы ғой. Балапан демес, қазіргі... Балапандарына телеарнасы жақсы ғой? Қосып берсе, балапанда да біраз зат бар, үйренетін, бала үйренетін. Ну, қазіргі балалар жаңағы Николодим сияқты бір бәлелерді қарайды, мысалы да. Шетелдің каналдарына кіріп кетеді, неше түрлі мультфильмдерді көреді олар. Гаджет отырғаннан кейін ол неше түрлі бәлені де көреді. Мысалы да, ақ қуыршақ театры негізі сол біздің өзіміздің ертегілерімізге, біздің өзіміздің тарихымызға, мәдениетімізге соған қарай тіл мәдениетіне. Біз көбіне, біз жаңағы, енді біз актерларымыз жан жақтан келгендіктен, біз әрқайсымыз әртүрлі, диалектіміз әртүрлі қояды. Сондықтан бізде шығарманы аударған кезде, кейбір орысша шығарма болатын болса, біз оны қазақшаға аударғанда жергілікті маманға аудартамыз. Жергілікті маман аударған кезде, енді осы жергілікті Маңғыстаудың тіліне ыңғайлап аударады. Сондықтан біз осы жергілікті диалектпен балаларға өзінің тілінде жеткіземіз. Соған қарай тіл мәдениетіне көп мән беріледі театр. Көп көңіл бөлінеді. Енді қуыршақ театрында байқасам, балалармен де қарым-қатынас жасалады. Қуыршақтар, балалар, қуыршақтар балаларға арнап сөйлейді, диалог орнатады. Иә, немесе жоқ, сол сюжетті түсінеді ғой олар деген. Енді бізде қазір неге енді біз мультфильм қосып жатырмыз деп айтып жатырмыз, немесе телефон береміз дейміз. Баламен қарым-қатынас сирек. Аз ата-ана болсын, ата-әжемен болсын. Осы ретте айтқаным ғой, жаңағы сіз өткен бір сұхбатыңызда ата-аналарға кеңес берген болатынсыз. Қуыршақта үйдегі бар ойыншықтармен тілдесіп, сөйлесіп, үйретіп, осындай бір кеңестеріңізді айтып өтсеңізші тағы бір мәрте. Енді ол, мысалы, өзімізде үйге барған кезде, өзіміздің балаларымыз алдымыздан жүгіріп шыққан кезде, кейбір кезде отырып аламызда, мысалы, өзіміз бір спектакль қойып жататын жағдайларымыз болады. Балаларды сендіріп, жаңа телевизор қарап отқан қызым келетті, қасымда ойнап, мысалы, бір қуыршақты алады, олды бір қуыршақты алады, сонымен бір спектакль басталып кетеді, өзі импровизация ғой, мысалы. Соған сендіріп, жаңағы қуыршақтарды ойнатып, соған баланы ойнатып отқан кезде қарап отсаңыз, кәдімгідей сенім отады. Телевизорымды ұмытады, жаңағы соткасымды ұмытып жатады. Ол енді бірде бір енді жаңағы ата-аналарға тағы да айта өтерім, ол жұмыстан келеміз, барлығымыз шаршаймыз, кейбір кезде демалғымыз келеді. Бір уақыт болса да өтер балаға көңіл бөліп, жаңағы қуыршақтарым үйдегі жаңағы бар мен спектакль ойнап соның көңілінен шықсақ, оның өзі бір тәрбие деп ойлаймын мен өз басым. Ата-аналарға да сондай кеңес бересіз? Әрине, мен сондай кеңес беремін. Жайғадан телефон емес, қуыршақтармен сөйлесіп, оның қалауын, тілеуін білу керек дейсіздер. Обязательно соны жаңағы қуыршақты алып алып образына кіріп ойнату емес енді. Енді қолдарынан келген шейін бұрында тө-тө-тө деп ойнатып атады ғой, мысалы сол сияқты. Қазір ондай болып бара жатқан секілді. Жоқ, одан Ержан дұрыс айтады. Көбіне мысалы, біз енді қуыршақ театр болғаннан кейін біз көбіне әр затты ойната береміз. Мысалы да, кез келген затты бала шағамызбен ойнай береміз. Біздің қуыршақ театрының балаларының бәрі біздің театрдан өткен. Сондықтан мысалы, мен өзімнің балам мен қызымды алатын болсам, мысалы мен жаңағы «Ақ туралы аңыз» деген спектакль ғой, балам бүткіл жаңағы нені білетін. Спектаклін сөзін біледі. Содан жаңа үйге келген кезде екеуміз ана бүткіл спектакл қайтадан үйде ойнап шығатынбыз, мысалы да. Ал қызыммен просто жай ғана, мысалы, қолмен бүйтіп сөйлеп, жаңағы мынау досың, мынау жаман, мынау мынаны нетеді, жақсылық пен жамандықты үйреткен кезде қолдың өзімен ақ біз, мысалы, соны үйреттік қызға. Содан ол мынау жаман болса, мынау жақсысына ұрды десең, мынауына ұрып, менің мына қолымды ұрып, соның былай қарай лақтырып тастайтын кездері болды, мысалы да. Сондықтан ата-ана, Ержан дұрыс айтады, үйге барған кезде ата-ана бәрі де шаршайды енді ата-аналар. Ну, кішкене баламен отырған кезде бір сағат, емесе жарты сағат көңіл бөлсең, балаға сода жеткілікті, күнделікті.
оған жай құршақтар, кішкентай ойыншықтар арқылы ойнатып, жеткізіп, баланың кішкене көңілін аулап, ата-ананың көңілі бөліну әрбір балаға керек, өйткені қазіргі заманда суицидтер неден болады? Баланың, ата-ананың балаға көңіл бөлмеуінен болады. Ашық әңгіменің жоқтығынан болады. Қазір баяғы советтің заманы сияқты жасырып жабатын ештеңке жоқ. Бәрін бала телевизорден неден көріп отыр, интернеттен көріп отыр. Сондықтан көп жерде ашық әңгіме болу керек деп ойлаймын өзім ата-ана мен баланың ортасында. Сонда ол баланың не ойлап отырғанын, немен байланып жүргенін бәрін білесіз. Сондықтан қуыршақ театрының актерлары көбіне біз өзіміз балаға жақын болғаннан кейін біздің балалығымыз әлі таусылған жоқ деп ойлаймын. Сондықтан ата-анаға көп бала көңіл бөлу керек. Жақсы. Қымбатты телекөрермен, біз тікелей эфирде қызмет етеміз. 60-51-51 байланыс нөмірі. Сондай ақ WhatsApp желісі онлайн жүйесінде екенін қаперіңізге беремін. Хабарласып, өздеріңіздің сұрақтарыңызды мамандарға қоя аласыздар. Енді демалысқа шықты деп жатырмыз қой сіздерді. Дегенмен бұйырсақ, қуыршақ театрының жаңа спектакльдермен, қойылымдармен қуантатын, көрерменмен қайта қауышатын уақыттарыңыз бар. Бағасын, немесе жаңа осы қойылым репертуарыңыздағы қойылымдардың атауымен таныстырып, баланы неге тәрбиелейтін туралы толығырақ айтып өтіп кетсеңіздер көрерменге. Мысалы жаңағы қасқыр әке қалай болды дедіңіз ғой? Қасқыр қалай әке атанды? Қалай әке атанды? Бұның мағынасы неде? Оны бала нені неге тәрбиелейді? Бұл жерде бала нені түсінеді? Сол тұрағысында толығырақ айтып өтсеңіз. Бұл спектакльде өзім қасқыр демеймін өзім. Қасқыр болды. Қалай әке болды? Қалай әке атанды? Кезінде енді жаңа қасқыр десе бәріміз бірден жыртқышаңды көз алдымызға елестетеміз ғой. Кезінде сонда жыртқышаң болған, енді бара-бара жаңағындай жасы ұлғайған сайын өзі жаңағы кішкене қартайып, қарт қалпына келіп, кішкене орта жасқа келгеннен кейін барлығын тастап, жаңағындай үйінің жан-жағы айналысып, гүлмен айналысып, мысалы жүрген кезде сол жаңағы түлкі сол жерде болатын, жаңағы қабан, қабан екеуінің жаңағы ортасындағы жаңағы кімді қасқырды ары қартай неге сен кезінде қандай жыртқышаң болғансың, сен мықты болғансың ғой деп жаңағыдай қайрап жіберіп, осындай олжалы болып жүрген адам едің ғой, бүкіл жұрт сен солай айтатын еді ғой деп сөйтіп жаңағы қасқыр келіп олжаны есінен бір сәтке болса жастық шағы есіне түсіп жаңағы ұрлаған кезде сол кіп кішкентай жаңа туылған бұзауды алып келеді ғой. Содан бұзауды келіп ашып жаңағыдай ең бірінші жаңағы қаптың бәрін ашқан кезде ең бірінші сөзі жаңағыдай қаптан шығып болғаннан кейін ана деген сөз де. Қасқыр сол моменттерде жаңағыдай өзі енді оның бәрін айта берсең оны театрға келіп көру керек те, оны иә қызықтырып кәдімгідей. Спектакльдің негізгі мақсаты мен мағынасы балаға айтып түсіндіретіні жүз жерден жыртқыш болса да кішкентай баланы көрген кезде мейірім болатындығы. Сол жерде соның жаңағы түлкі мен қабанның айдаушылық, айдап салушылығына көнбей, жамандыққа көнбей, жаңағы сезімі оянуы, әрбір адамда сондай сезім болатын, жанашырлық сезім болатын айтып түсіндіру балаға да. Соның кейін жаңағы баланың әке шешенің мейірімі, баланың да әкеге шешеге деген мейірімі бар екендігін, оны ол жамандықтан қорғай алатын, анау бұқа бұзау кейін бұқа болып ох деп өскен кезде жаңағы қабан мен түлкіні өт деп тұрқыратып жібереді мысалы да. Соның өзі мысалы балаң өскенше, бала өскеннен кейін, иә бала өскеннен кейін ода жаңағы әке шешесіне тірек болатындығы жайлы сондай мағынасы. Ең соңында барып әке дейді ғой. Бұрыннан бері неге айтпайсың мені әке деп, бірақ өзі ана деген сөзіне көніп қалған ол қасқыр өзі. Енді қазір барлық нәрсені баланы білмеймін іштен туғанда ақылды болып туылатын секілді бір нәрсемен таң қалдыру өте қиын. Өздеріңіз эфир барысына дейін айттыңыздар ғой, ғажайыпқа, мынау сиқырға сенеді ме қазіргі біздің балаларымыз? Сенетін балалар бар. Бар, иә. Ол енді неге байланысты? Мүмкін ата ананың мен біріншіден ойлаймын, ең бірінші ол үйдегі мысалға отбасындағы тәрбиеден байланысты деп ойлаймын. Тәрбие ең бірінші мәселе сол. Сен баланы сендіруге жаңағы қандай жаңағыдай направлениеге дейміз ғой, мысалы тәрбие беріп бастайсың, мысалы телевизордан неше түрлі мысалы мультиктер көріп отыр, жаңағы бану апайымыз айтып кетті неше түрлі мультиктер көріп отыр. Мультиктер болғанда ақырында ауыстырсаң, қазір мысалы жаңағы балапан телеарнасында жақсы мультиктер болып отыр ғой, сондайлар қой мысалы бұрынғы союздың мультфильмдерді бәрімізде сол ну погодиді көріп өстік,
жақсы мультиктер бар ғой, сол каналдарды қойып көрік мысалы. Ол бала жылайды ғой, иә, әрине жылайды. Ананы көремін, мынаны көремін дейді. Ондай кезде ақырында бір амалын табу керек та. Дегенмен ата-ананың тәрбиесі, ықпалы, отбасындағы ғажайыпқа сену де сендер біледі. Ал Қуыршақ театрының ғажайыпқа сендіруге, сиқырдың барына, мейірімділікке, баланы тәрбиелеуге өзінің ықпалы бар. Алып келсе ғана. Жақсы. Тұрақты көрермен аты жөнім Қалниязов Айбек дейді. Көрініс көрсете аласыздар ма деп сұрап жатыр. Біз көрсете аламыз ба? Ойыншықсыз. Сәлеметсіз бе, түскі тақырып орталарың толсын. Қуыршақ театрында жұмыс жасап жүрген мына ханымға мың алғыс, жұмысына табыс тілеймін. Балдарды қуантып жүре берсін деп сәлеме Бейнеуден Құдабаева Зілиха. Келініме сәлем айтамын деп өзінің тілегін айтып жатыр Зілиха апаң деп жазып жүрген екен. Иә, Бейнеуге жол тарттық деп айттыңыздар жаңа ғана, ризашылығын білдіріп жатқан көрермен ғой. Иә, Қуыршақтарсыз көрініс сұраған екен. Бұл мүмкін бе? Немен көрсете алады екен бізді? Сіздердің жаңағы тіл мәдениетіне үлесімізді қосамыз балалардың деген соңда қандай болады екен? Сол көрмеген, Қуыршақ театрына барып көрмеген балаларымыз бар шығар, ата-аналардың өздері де. Енді біздің основной инструмент, мысалы күйшінікі домбыра болса, біздікі Қуыршақ. Сондықтан көрініс көргілеріңіз келсе, сондай бір театр, Қуыршақ театр әлеміне енгілеріңіз келсе, біздің 7-ші шағын аудандағы Балбөбек Қуыршақ театрына келіңіздер. Құдай бұйырса, осы 15-нен бастап біздің театр жұмысын жасап бастайды. 15-ші қаңтардан бастап. Сондықтан сол жерде жаңағы Қалай қасқыр әкей атанды, және тағы басқа, мысалы біздің жаңағы Тынымсыз балалар, Сен және мен 101 есіне өрт сөндіру тақырыбына байланысты қойылымдарымыз бар, соның бәрін келіп көрсін. Ол жерде де мысалы 101-де бала қалай өртпен көрт жасауға болмайтын, қалай өрттің шығатындығы жайлы жаңағы Қуыршақтар арқылы, ойын арқылы бірге ән айтып, сұрақтарға жауап беру арқылы үйренеді мысалы да. Ал енді жаңағы Қалай қасқыр әке болды тақырыбында жаңағы мейірімділікпен достыққа, шындыққа, қамқорлық қалай жасауға болатындығына үйренеді. Соның кейін, мысалы енді жаңа сіз айтып кеттіңіз, 39 жыл тарихы бар театрдың деп, мен бізде Құдай негізі театрдың кірпішінің қаланғандығына биыл 40 жыл. Алғашқы актерлардың шақырылғанына да, официально мысалы театрдың ашылуына келесі жылы 40 жыл болады. Жаңағы алғашқы қойылым Светик 7 Светик деген спектаклімен ашылған. Ол жерде тек Россиядан келген актерлар болған бізде негізі шақырған. Қазақстаннан, мысалы, қазақ театрының, қазақ бөлімінің ашылуы бұл 87 жылы қазіргі біздің басшымыз, директорымыз Фарида Момбекқызының, сонымен жаңа Марат Көкөзов, Есен деген актерлар өздері студиядан бітіріп келіп ашқан. Ең бірінші осы қазақ бөлімін сол ашылған кезде Андрей Акынков деген бас режиссер болған. Сонымен Алдар Гөсені қойып, олар жаңа Шымкенттегі фестивальда жақсы өнер көрсетіп нетілген болатын. Сондықтан бізде енді осы майдың жеңістің 75 жылдығына Дос іздеймін деген қойылым болады. Дайын тұр ол қойылымызда. Жаңа бұл енді соғыс тақырыбына айналған өте жақсы қойылым. Мысалы біздің ерекеңдер сол жерде басты рөлдерді ойнайды. Негізі біздің Ержан осы театр, біздің театрымыздың белді актері, алға шепте жүрген. Өйткені бұл Ержан барған жерде театрдың қай жерге барайық біз, қай қалаға барайық, халықаралық фестивальдарға барайық. Елдің журидің көздеріне түсіп жүрген актерларымыздың бірі белді. Және енді қазір жас буынымыз өсіп келатыр театрда. Осы көбіне мысалы біз жастар келген кезде театрға, енді олар оқып келгенімен Қуыршақты жүргізу тәрбиесін, мысалы тіл мәдениетін кейде қалай нету керекін көп жерде біле бермейді. Сондықтан біз осы Ержанға жүкті арта қоямыз, сол жерде сахнаға шығарып бәрін балаларын бере қоямыз осы Ержанға. Бұл жаңағы как жаңағы ұстаз ретінде балаларды жаңағы үйретеді. Жас актерлардың өзінің тәжірибесін береді актерларымызға. Сондықтан алғы шепте жүрген актерларымыздың бірі Ержан. Сондықтан енді жаңағы осы Ержандар барда біздің театрымыздың өнері таусылмайды деп ойлаймын. Өйткені бұл кісілер
жас келіп атқан жаңағы Бақтияр Қарымсақ деген режиссер мамандығын бітіріп келіп бір-екі спектакль қойып үлгерді театрымызда. Солар жас, олар енді жас маман ретінде болғаннан кейін қазіргі ағымды біледі. Балалар не көреді, нені тыңдағысы келеді мысалы да. Сондай қойылымдар қоюға тырысып, ол жаңа Қасқыр қалай әке болдың, сол Бақтияр қойды. Негізі енді театрдың бас режиссер бізде Надежда Николаевна Насырова, ол кісінің де үлкен көлемдегі жаңағы фестивальдарға баратын, не болмаса жаңағы басқа да мысалы көп қазақ есіме қойылымдардың бәрі сол кісінің қойылымы. Негізі сондықтан театрға келсін деймін көрермен. Жаңағыдай сіз қазір ойнай аласыз ба деген сияқты емес, жаңағы әншіге сен қазір отырып ән айтшы деген кезде әншілердің жыны келіп ән айтқысы келмей қалады. Сол сияқты біздің жынымыз келмейді, тек жаңағы толық мәнді де әдемі көрініс көргісі келсе театрға келсін деп айтқымыз келгені, айтқым келіп отыр. Жас мамандар тартылып жатыр, иә, біздің театрларға. Енді олардың да өзінің ықпалы бар. Қазіргі балалар не көреді, оны қызықтыруды, Қуыршақ театрына баулудағы өздерінің үлесі бар. 10 жыл бұрынғы қойылымдарды қазіргі балаларға көрсете аламыз ба? Олардың қазіргі қойылымдардың айырмашылығында не, қандай бір өзгерістер болып жатыр сонда? Айырмашылық болғанда бізде кейіпкерлердің түрлері өзгерді ме? Жоқ. Ештеңке көп өзгермейді. Қазір енді трансформер деген балалардың қызығатын дүниесі, енді білмеймін, бір фантастикаға жақын дүниелерде сондай бір кейіпкерлеріңіз бар ма? Бала ол бәрі жерде бала. Ол трансформерді ол анау той томалақта көруі мүмкін. Ол трансформерді қазір той томалақта трансформер ол ештеңке жасап жатқан жоқ қой. Ол анау мультик трансформер сияқты ұшып кетіп жатқан жоқ. Трансформация жасап мысалы да, я болмаса басқа да ол тұрады. Соның айналасында тұрып балалар суретке түседі, болды. Той томалақта трансформерлер. Ал сахнада мысалы 10 жыл бұрын қойылсын ол қойылым, біз енді 10 жыл бұрын қойылған қойылымды көрсете бермейміз. 4-5 жылдықта болған қойылымдар қайтадан жаңарып қойылған кезде бала көреді. Бала қай кезде болсын бала, сондықтан ол сенеді. Кейде тіпті жаңағы сенімен бірге шыңғырып жатады олар. Барма, ойбай, ол жақта қасқыр бар деп айғайлап сені қорғап нетіп жататын кездері болады. Сахнаға жүгіріп кететін кездер де болады. Сахнаға шығып кететін кездер де болады. Мынаны болмайды, анау жаман, сен мына жаққа бар, ар жаққа бар деп, иә, спектакльге еніп кететін кездер болады. Ол қай қойылым болсын, қай қойылым болсын, ол қойылым қойылғанмен ол актердің ойынына байланысты. Егер актер шын мәнінде сендіріп ойнайтын болса балаға, бала оған сенеді. Өз сену керек бірінші. Актердің өз сену керек. Не істеп жатқанына сахнада. Енді жаңа мамандарды тәрбиелеймін, ұстаз ретінде алғы қатарда жүремін дедіңіз ғой. Жүреді деді апайымыз. Қандай ерекшеліктер, қандай қағидалар бар, ережелер бар? Ең бірінші мысал, Қуыршақ театр маманына келген кезде әр маманның өзінің қиыншылығы болады ғой. Бұл маман ең бірінші сүю керек. Жақсы көру керек. Ең бірінші. Өзіңіз ертегіге сену керек па? Жоқ, жалпы осы мамандықты таңдаған кезде адам деген өзі жаңа сеніп, жақсы көріп, осы мамандықта жұмыс жасаймын деген адамнан болашақта тынбай еңбек етсе бірдеңе шығады. Ал егер уақытша келдім, былай ана болады, мына болады деп оны келіп кетіп жататындарда ол баршылық қой, мысалы қарап отырсаңызшы. Мысалы анау өзінің жаңағы бану апайымыз айтқан сияқты инструментіңе сеніп жаңағы келіп жатқан, егер сен өзің қолыңдағы инструментіңе, Қуыршағыңа, сахнада как актер ретінде өзің сенбесең келіп жатқан көрерменді, балаларды біз қаяқтан сендіреміз? Балаларды біз қаяқтағы бір қияли балалық шаққа қаратай саяхат жасата аламыз мысалы қарап отырсаңыз? Сондықтан өзіңе байланысты көп нәрсе. Сахнаға шыққан кезде жаңағы ең бірінші қасында партнеріңе да байланысты деген сияқты. Мысалы партнер деген бар мысалы актерлік ұғымда, иә, партнер қалай береді саған, мысалы сенің партнермен қалай қарым қатынаста боласың, ол неше түрлі жағдайлар болады. Партнер демекші ол мысалы бір алдына кетем, иә, Ресей Федерациясында жаңағыдай Астрахан қаласында бір фестиваль өтіп жатты. Сол кезде мен енді анау жаңағы отырып жаңағы алдыру кімнің қаңбақшалдық хикаяларын айтып отырмын. Сол кезде мұртым мен сақалым жылы планды өсіп ойнап отырмыз. Сол кезде өзі ойнап отқан кезде бірдеңені сезін, ай осы сақалым что-то кетіп бара жатыр ау деген сияқты, бүйтіп көтеріліп бір екі рет сосын қайта бүйтіп қоямын, ойнап жатамын,
қайтарамын деп кері кетіп алып қайта-қайта бітіп қоямын. Сосын бағана апайым сесіп қойды ғой. Сосын бітіп қарап едім, ай тоқташ. Оны алып тастаймын деп, алып тастадым. Мә, саған енді қалай болар екен дедім. Сақалым қайтарын ойнап отырам, сақалым көтеріліп бастады бір кезде. Мә, қалай болар екен деп өзім ойым барлық қалай болар екен мына спектакль ойнап отырмыз. Содан ай мына сақалымды алып тастайын деп. Сақалымды алып тастады. Соны ойнап-ойнап-ойнап болғаннан кейін тұрдым да енді жаңа ең соңғы финал дейміз ғой. Соны шығып бара жатқан кезде жаңа ай мына сақалымды алып кет. Аха, сақалымды алайын, сақал мұрын тағып алып тағы да басқа балаларға барып айтайын деген. Мысалы ол жерде жүрегілер отырды, жан-жақтан келген жүрегілер отырды. Сенің қажды жаңағы сахнада қимыл іс-әрекетің бәрін қарап отырады. Олар деген әкесінің баласы, көкесінің баласы, ананың танысы, мынаның танысы екен деп бір жақсы жері, басқа жақта фестивальдерде таңғалатын бар ғой, ондай жақсы қарайды да сол жағы. Бұл енді байқау деп айтайықшы, сол кезде болған дүние. Енді мынау қызықты оқиғалар жиі күнделікті өмірде қойылымдарда орын алып жататын шығар. Балалардың күлкісіне қалмау үшін, осындай ситуациядан шығу үшін де бұл керек болған шығар. Болды ма ондай оқиғалар? Балалардан енді бала ғой деп елемей сыйламайтын емес шығарсыздар дегенмен де жаңағындай ситуациядан шығып кететін шығар. Сахнада тұрып күліп тоқтай алмай жатқан кезімізде болып жатады негізі. Негізі кейбір актерлар бар. Бір күлсе тоқтай алмайды. Күлсе тоқтай алмайды. Кейбір актерлар бар, тез жиналады. Мысалы, күліп тұрып, тез жиналып, рөлге келген кезде арқа ойнап кететін актерлар бар. Күліп отырған кезде қуыршаған дейді, жүрел дейді өзімен бірге. Біз мұна жаңаға Алтын Балапан деген қойылым болды. Мен, Айғыз деген актриса, қазір біздің басшымыз бар, бәріміз ойнап отырмыз. Содан бір нәрседен күлкі басталды. Ана балапанда ойнаған қыздың балапаны бит-бит-бит пішірманың ішіне кіріп кетеді. Көтеріп қоямыз, қайттан кіріп кетеді бит-бітті. Содан айтып бір қолын бүйтіп ұстап тұрып, ол айтып күліп тұрып текстін айтып ойнап шықты. Ондай случайлар да болады. Бірақ енді біз жаңағы партнерлық жаңа не деп айтып отыр ғой, сол жаңағыдай партнердің жанындағы актердің сол кезде тез біліп ананың айта алмай қалған сөздерін өзіңдікі сияқты қып айтып қосып ары қарай жалғастырып келесі ар жағында тұрған партнерға беріп жіберу, ол үлкен шеберлікке жатады. Мысалы ода да оған енді бала кінәлі емес, бала байқамай қалу керек ондай кездерде. Мысалы ол актерді енді елге қарап ыржиып күліп тұрмайды ғой, ол басын төмен салады, ол қуыршаққа бүйтіп тығылады. Бәрібір сондай случайлар енді ондай кездерде болады. Балалардың сахнаға шығып кетуі деп айтып қалдыңыз. Болады, болады. Ондай кездерде ол ситуациядан қалай шығамыз? Енді ондай кезде алдандырып бірден кесте бөтер баланы шақырып алып, сонымен кішкене бір-екі рет жұмыс жасауға тырысасың. Жаңа баланы сахнадан енді бірден қуып жібермейсің, ол отыр ар жаққа бар деп. Мысалы бала шыққан кезде сахнаға шығып, иә дұрыс айтасың, ол жаман, иә екеуміз былай жасайық. Мысалы сен мына жаққа барып тұр, мен ар жаққа барып тұрамын, осындай кезде осындай істейміз, иә болды, енді сен барып отыра ғой, орныңа десе, ол кәдімгідей сенің орнына барып отырады. Сол спектакльді ары қарата жалғастырып психологиясы солай да. Енді қазір балаларын алып келетін көрермен ата аналарға осындай сәтте ұсыныс немесе бір ескертулеріңіз бар шығар айтатын, немесе жаңағыдай үш түсінбейтін баланы алып келіп сіздің қойылымдарыңызға кедергі келтіретін сәттер де аз емес шығар. Осындай сәтте қандай ұсыныс кеңес айтасыздар ата аналарға? Мысалы енді жаңағы негізі балалар баланы қуыршақ театрына, қай театр болсын, мысалы сіз драма театрға кішкентай жаңағы баланы апармайсыз ғой, бір жастағы, екі жастағы баланы апармайсыз, үш жастағы бала бармайды, өйткені ол түк түсінбейді деген сөз. А бізде енді үш жастан жоғары балаларды театр қабылдайды, құршақ театр болғаннан кейін. Сол енді ата аналарға өтініш, жаңағы тіпті кішкентай балалар келмесе алып келмей ақ қойсын, өйткені ол бала енді негізі кез келген бала 45 минут отырады. Мектепте сабақ 45, одан арғы баланың шыдамы жетпейді. А кішкене балалар ол жарты сағат қана отыра алады. Жарты сағаттан артыққа шыдамы жетпейді баланы тыныш отырып бір нәрсе қарауға. Мысалы да. Сондықтан ана кішкентай баланы алып келеді. Ол бала түк түсінбейді. Ол жылайды. Ол жылағаннан кейін ол ата ана ең бірінші қатарға барып отырып алады ғой. Ең бірінші қатарға келіп отырып алады. Өзі кейбір ата аналар баласын құшақтап отырады, өзі қарап отырады, өзі қарай берсін енді. Ана бала жылаған кезде бүткіл жаңағы сенің көңіл күйіңді, ана балалар отырған көрерменнің бәрінің көңіл күйін өзіне аударады. Ол иә, сондықтан ол жаңағы оркестрден шығып кетіп бізде ескерту жасалынып жататын кішкентай балалармен
артқы естен шығып кетіңіз деп, мысалы, ол тапап алдың естен шығып, бүткіл көңіл ненің бәрін сол өзіне аударып атады, мысалы. Сондықтан көрерменге айтар тілек, келіңіздер, бірақ енді бізде театрда 3 жастан жоғары балаларды қабылдайды. Өйткені 3 жастан ары қарай баланың қабылдау қасиеті де, көру қасиеті де барлығы дами бастайды. Сол кезде миға кәдімгідей қорып керек. Сол кезде Қуыршақ театрына келіп, Қуыршақ театрының қойылымдарын көрсе, ол жаңағы қуыршақтар арқылы беріліп атқан жақсылық пен жамандықты, қайырымдылық пен мейірімділікті көріп жатса, көмек көрсету керектігін, жаңағы үлкен кішіге көмегін көрсететін жаңағы сәттерін көрсе, алдаудың бар екендігін, мынандай жамандықтардың бар екенін біз енді қуыршақтар арқылы балаларға ашық көрсетпегенмен жобалап түсіндіреміз. Сондықтан сондай сәттерде бала уже жастан былай қарай миына қорек ала бастайды, соның бәрін көріп өзіне жинай бастайды. Тәжірибе. Бала үшін ол тәжірибе. Мысалы, сондықтан бірден бір тәжірибе. Сон кейін ол жаңағы күнделікті көріп жүрмеген қасқыр, мысалы, түлкінің не екенін білмейтін балалар бар. Олар жаңағы Қуыршақ арқылы соның бәрін жан-жануарлы да біздің театрдың Қуыршақтары арқылы көріп, танып, кейде жақындап келіп, өз қолдарымен ұстап, көреді. Сол кезде ол анау қасқыр екенін, ананың түлкі екенін біледі, мысалы, қой Қуыршақтарының не екенін. Кейбір бала білмейді ғой, қаланың бала, ауылдың баласы біледі, қаланың баласы көп жерде білмейді. Сондықтан бізде көрермен келген кезде кейде, мысалы, біз жаңағы Қуыршақтар тұрған жерімізге, жаңағы киімдер тұрған нелерге, музейлерімізге апарып таныстырамыз, экскурсия жасатамыз, саяхаттап көрсетеміз, бәрін сол арқылы театрдың тыныс тіршілігімен таныстырамыз. Сол арқылы кішкентай көрермендер, олардың ата-аналары біздің Қуыршақ театры немен жұмыс жасайды, қалай жұмыс жасайды, соның барлығын көреді, танысады. Енді жақында мәдениет қызметкерлерінің жалақысы белгілі бір пайызға өсті. Қалай әсер етіп жатыр? Жұмыстарыңыз қалай жүріп жатыр? 35 пайызға деді. Өсті ғой. Енді алған жоқпыз оны. Қаңтар айынан бастап деді. Оны әлі ұстап көрген жоқпыз. Енді 35 деп айтып жатыр, бірақ енді телевизордан 30% деп айтып жатыр. Кім білсін қалай өсетінін. Бір жерде 40% деп айтып жатыр. Көреміз. Көзқарастарыңыз қалай? Бұл жалпы мәдениеттің дамуына? Бұл енді жаңағы мен өзім оқығанымда жаңағы Тұңғышбай ағамыздың біздің президентке барып жолығып жазды, былтыр жазда жолығып, сол кісіге жаңағы өнер саласында жүрген адамдардың жалақысының төмендігі жайлы жаңағы 25, ол шынымен де 36 мың. Жаңағы 26 мың, 40 мыңның айналасында алатын адамдар бар. Сол адамдар сол айлыққа қарамастан сол театрдың айналасында жұмыс жасап жүр. Өнерге деген берілгендік деген сөз. Сол кішкентай жалақыға байланысты қарап отырып. Сондықтан ол кісі жаңа Тұңғышбай ағамыз жақсы барып айтты. Сол кісі айтқаннан кейін, мысалы жаңа министріміз өзгерді ғой қазір Ақтоты. Сол кісі ауысқаннан кейін, мысалы, қазір енді осы көтерілді сол мәселе, мәдениет саласының қызметкерлерінің жалақысының өсуі туралы. Содан енді 50% деп енді азайтып жаңағы 35-30-ға алып кеттім. Оған да шүкір деп отырмыз. Оған да шүкір. Тәуба, жаңағы кішкене де болса көңіл бөлінді. Мәдениет адамдарын кішкене айлығын көтерсе, мысалы жан жақта бітіріп атқан жас мамандар келеді ғой, мысалы дұрыс па, облысқа келеді, тек қана жаңағындай Алматы, Астанада қалып жатады біздің мысалы қазіргі жастар. Әрине облыс жаққа келмейді, өйткені мысалы театрдың мысалы айлықтары аз болады, көп мамандар содан кейін келмейді, мысалы сол жақта жүреді, бір жерге өтерер, бір жерден көрініп қалу керек, әлі болмаса жаңағындай неше түрлі жаңағы телевизорда шығып жатқан передачаларға қатысу керек, әйтеуір бірдеңке істеу керек те, соның амалын жасап жатады. Сондықтан мамандар былай облыс жаққа тартуымыз керек та, көтеріп кішкене жағдайларын жасауымыз керек келіп жатқан жас мамандарын. Жақсы, сонда театрымыз ары қаратай өркендеп өседі деген ойдамыз. Бәрекелді. Ассалаумағалейкум. Бір ойнаған спектакль, екіншісі ойнағанда бір біріне ұқсамайтыны рас па дейді. Дәл сондай болмайтыны рас па дейді. Енді сіздердің ол кезде көңіл күйлеріңізге байланысты. Әртүрлі ойнайсың ғой. Енді ол жаңағыдай шеттен шығып кету. Бір сценарий дегенмен де. Шеттен шығып кету болмайды енді, бір сценарий ғой енді, мысалы. Бір күні былай шығасың, бір күні былай шығасың, бірақ енді өзіңше бір әртүрлі ізденісте жүресің ғой, спектакльді құртып жібермейсің. Бірақ ол импровизациямен кішкене жаңағыдай басқа бір нәрсе ойлап табасың, жаңағы
спектакль кезінде де мысалы кейбір актерлер бар, мысалы репетиция кезінде жаңағы ізденбесе де дайындық кезінде ары қартай спектакльдер жүріп жатқан кезде неше түрлі нәрселерді алып келіп қосатын да. Ол кез келген театрда, Ержан дұрыс айтады, кез келген театрда мысалы сіз дайындық кезінде басқаша боласыз, скелетін құрасыз, қаңқасын құрасыз да. Содан кейін ол сіз, например, 2-7 мысалы бір айдың ішінде сіз оның текстін жаттайсыз, столдың жанында неге, не үшін деген сұрақтарға жауап беріп отырасыз. Содан шығып кеткеннен кейін, тапсырғаннан кейін мысалы екі адам, екі бір-біріне партнер болып отқан адам басқаша жаңа қаңқасына ет жапсырады. Мысалы, содан кейін бар қанын жүгіртеді мысалы да. Сол сияқты қойылым ары қарай өтеді. Түрлі-түрлі жаңағындай қоспаларын қосып, тұздығын салып, сол кезде біраз ойналғаннан кейін әдемі бір қойылым болып шығады. Сол кезде басында көрген көрермен, бірінші келіп көрген көрерменге сен жартылай жаңағындай қатты піспеген ет берсең, келесі келіп кірген кезде ол тұздығымен әдемі дайындалған қойылымды көреді. Мысалы да. Сондықтан бір спектакльді бір рет қана көріп қоймай, бір екі рет келіп. Мысалы сіз бір кітапты оқығанда, бірден оқыған кезде сіз көп затты өткізіп жібересіз ғой. Сөз арасында между строк дейді ғой, соны өткізіп жібересіз. Келесі екі рет, үш рет, үшінші рет оқыған кезде сіз жаңағы жазушының қалай жазғанын, не үшін жазғанын, неге жазғанын, оның ар жағындағы ойын не екенін түсінесіз. Демек көрерменнің де қабылдауы өзгеруде. Қуыршақ театрының актерларына мың алғыс, өте керемет актерлік шеберліктері дейді. Соның ішінде Ержан ағайдың шеберлігіне тәнтімін бектерден көріне беріңіз деп көрермен жолдапты өзінің. Қуыршақ театр деген сахна өнерінің ерекше түрі, ол кәдімгі адамдар театрмен қатар өмір сүреді, ешқашан оны алмастырмайды. Айбек Қалниязов, рахмет, мың алғыс сізге. Тұрақты көрермен өздерінің тілектерін, түсініктерін жазып жатырған екен. Енді хабарымыздың да аяқталуына санаулы минуттар қалған екен, 5-ақ минутымыз. Хабарласқан көрермен бар, тілдесіп көрсек тікелей эфир. Ассалаумағалейкум. Менің есімім Ерсін болады, Алматы қаласынан хабарласып отырмын. Мына Ержан бауырымызға бір сауалнамам бар еді. Мына өнер жолына не себеп кіріп өлді өзі, қалай келдіңіз, сол туралы білгім келіп тұр еді негізі. Рахмет көрермен. Алматы қаласынан хабарласып. Кім дейді аты? Атын естіген жоқпыз. Ержан есімім деді. Ержан, Ержанға сұрақ қойып отыр ма? Рахмет. Сауалыңа рахмет. Қалай келдің деген осы сұрақ көп жерде қойылып жатады енді. Алматыдан қойып тұрсын ау. Иә, мен туған жерім деп қояйыншы. Мынау енді кішкентай кезімізден бастап өзі бір өнерге деген құлшынысымыз болып, жаңағы мысалы мына қуыршақ театр маманына келу себебім жаңағы мынау айтып жатқанымдай, бұрында бізде көрсететін еді ғой, мына спокойной ночи малыши деп жатамыз ба, содан жаңағы көріп қуыршақтардың жаңағы өмір сүріп жатқанын, ойнағанын, барлығын көріп содан қызығушылық пайда болып, содан 11-де бітіріп жатқан кезде сол мамандыққа, сол жүрген фанда қазақ ұлттық өнер академиясына барып тапсырып, сол жерден тәлім тәрбие алып шықтым, өзім қызығып кәдімгідей. Мына қалай сонда мынау мысалы қарап отырсаңыз, мультфильм емес, анандай зат емес, мынандай зат емес, мынау қалай өмір сүріп жатыр деген маған сондай қызығушылық пайда болды да өзі. Отырған жерде де өзі бірдеңкені аласып, оның алдында да бірдеңкені аласып, бір таяқты. Ержанның баяғыда айтып, біз енді гастрольдерде жүрген кезде көп әңгімелесеміз ғой. Сол кезде жаңағы айтады, бізге айтып берген бала күнінде де тауда, енді ауылда өскен бала ғой, тауда жаңағы мал бағып жүрген кезде шөптерден қуыршақ жасап алып ойнайды екен бұл бала, сөйтіп келген ғой қуыршақ театрына. Бізге айтып берген кезде біз күлетін едік, бұл рожденный, туылғаннан тума талант, ол талантында сөз жоқ. Жаңағы туғаннан сол қуыршақ театрының баласы болып туылған деп бір нәрсені алып жүр, ешқайда ауыстырмай сол бағытты таңдап ризамын. Шыны керек сүйген мамандығыңызға өзіңіз келдіңіз. Иә, бұл енді, иә, қуыршақ театр маманы жаңағы өнердің қай саласы болса да оңай емес, бірақ ішіндегі бірде бір екі есе жаңағыдай еңбек талап ететін қиын мамандықтың бірі, өте қиын мамандықтың бірі. Оны көбісі түсіне бермейді. Жаңағы көбісі жаңағы айтып жатқандай, сендер қалайсыңдар, сондай сендер
Былай ма, бөйте салысындар ма дегенде сонда көзі қарасқанда. Көзі қарасып бізді шынын айтсам бар ғой, көзімізге жас келтіреді де, мысалы қарап отырсаң ішкі жан дүниең қынжылады да. Ол жаңағыдай ол да біздің неміз емес шығар, мүмкін жаңағы қуыршақ театр туралы мысалы барша мысалы тек қана Маңғыстауымыз барша Қазақстанда дұрыстап жаңағыдай не жасауымыз керек. Жарнама жоқ. Жарнама жасауымыз керек шығар мүмкін. Мысалы жаңағы біз айтамыз ғой, жаңағы бүткіл театрлар жайлы айтылған кезде мысалы опера балет театры жайлы айтылады, мысалы драмтеатрлар жайлы айтылады, чуж жайлы айтылады әңгіме да. Үлкен отырыстар болған кезде де мысалы телевизордан қарап отырсаңыз театр жайлы әңгіме, мәдениет жайлы әңгіме болған кезде филармония жайлы айтылады, солар жайлы айтылуы мүмкін да, бірақ ешқашан қуыршақ театры жайлы әңгіме болмайды. Бір қызығы, біз айтамыз біз өгей шешеде шеше туған балаларымыз деп та, өгей балаларымыз деп, өйткені театрдың, қуыршақ театрдың әңгімесі ешқашан қозғалмайды. Бұлар қалай тіршілік етіп жатыр, бұлардың қалай дамып жатыр, тірі ма олар, мысалы да көп жерде айтылмайды. Сондықтан біз кейде өкпелейміз, өкпелейміз. Енді жаңағыдай зарплат көбейтіп бірдеңке кішкене анау мынау көңіл бөлініп жатқан шығар, иә, сондағы кішкене нетіледі. Но бізде көбіне жаңағы кішкене бүйтіп ұстап тұратын ол жаңағы шетелдерге, мысалы басқа елдерге шығатын фестивальдер. Сол кезде өзіңнің жаңағы тек Маңғыстаудың театрын емес, біз бүкіл Қазақстанның туын көтеріп барамыз. Мысалы біз барған кезде жаңағы қазақша музыканы, Адайдың музыкасын жіберіп, Адай күйін жіберіп, жаңағы шашуымызды тарқатып, қазақша шапанымызды кигізіп, немізді кигізген кезде жаңағы қазақтар банкует деп айтады. Мысалы да сол кезде олар түсінеді қазақтардың осындай бар екенін. Сол кезде біз сонда ғана біз қазақ театрларының ішінде қуыршақ театр бар екенін, сондай мәдениеттің бар екенін таныстырып жүргенімізге қуанамыз мысалы да. Ал енді өзіміздің елге келген кезде қуыршақ театрларына көп мұнша көңіл бөлуіне бермейтіндігі кішкене қынжылтады әрине. Ол енді біздің басқармашылықтардың кінәсі емес, ол біздің жаңағы облыста отырған жаңағы жоғары жақтағы адамдардың кінәсі емес, ол жоғары жақтағы жаңағы өнердің айналасындағы отырған ағаларымыз бен апаларымыздың бүйтіп өткізіп келатқанымызда қуыршақ театрының жаңағы миым айналып кететіндігі да. Жақсы, енді алдағы уақытта еңбектеріңіз еленіп көкейде жүрген арман тілегіңіз орындалсын деген тілекпен біз бағдарламамызды аяқтаймыз. Рахмет. Студиямызға келгендеріңізге мың алғыс, еңбектеріңіздің жемісін көріңіздер. Рахмет. Рахмет. Біз осымен бағдарламамызды аяқтаймыз. Келесі эфирде жүздескенше аман